Куала-Лумпурда өтіп жатқан 27-ші Асиан саммитінде қауіпсіздік шаралары барынша күшейтілді. Өйткені құқық қорғау органдарына аталмыш жиын кезінде ланкестік әрекет болу мүмкін деген шұғыл ақпарат келіп түскен. Осы елдегі меншікті тілшіміз Айнұр Бердібайға сөз берейік. Куала-Лумпурда өтіп жатқан саммит кезінде ланкесті әрекет болу мүмкін деген хабар жетісімен-ақ мұздай қаруланған тәртіп сақшылары шұғыл түрде қауіпсіздік шараларын күшейтті. Бұл іске қазіргі уақытта 7000-нан астам тәртіп сақшылары жұмылдырылды. Өйткені әлемде аумалы төкпелі заман, соңғы кезде ланкестік әрекеттер жиілеп кетті. Сондықтан саммит кезіндегі сақтық шаралары басты назарда. Осы мақсатта шаһардағы қоғамдық орындар, вокзалдар мен қонақ үйлер, сондай-ақ сауда орталықтарының барлығы дерлік қауіпсіздік қызметкерлерінің жеті бақылауына алынды. Естеріңізге сала кетейік, қазір Малайзияның астанасы Куала-Лумпурда 27-ші Асиан саммиті өтіп жатыр. Басқосуға оңтүстік шығыс Азия елдері мен Қытай, Жапония, оңтүстік Корея елдерінің басшылары арнайы келді. Сонымен қатар Америка Құрама Штатының президенті Барак Обама соңғы 2 жылдың ішінде осымен 2-ші рет ат басын тіреп отыр. Айнұр Бердібай, Мұхаммед Рузайми, 24 кезет, Малайзия.